Сәлем. А дәруменнің адам ағзасына тигізер пайдасы жайлы айтатын боламыз. Егер сіздерге видео қызықты болатын болса, арнама тіркеліп, лайк басып, коммент жазып, қолдау көрсетулеріңізді өтінемін. Денемізде болып жатқан жағымсыз өзгерістердің барлығын біз ағзадағы дәрумен жетіспеушілігімен байланыстырамыз. Бірақ дәл сол дәрумен туралы не білеміз? Бүгін ағзаға маңызды А дәрумені туралы ақпаратпен бөлісеміз. А дәрумені не үшін керек? А дәрумені иммундық жүйенің дұрыс жұмыс істеуіне қажетті маңызды биологиялық қосылыс, сонымен қатар зат алмасу үрдісінің жұмысын тұрақтандырады. А дәрумені ретинол формасына ену арқылы ағзадағы барлық ұлпада кездеседі. Өсу мен жарақат жазылуларында қамтамасыз етеді. А дәруменінің маңызды қызметтерінің бірі ағзадағы бос радикалдарды байланыстыра отырып, олардың жағымсыз әсерін азайтады. Одан бөлек қартаю және рак жасушаларының даму үрдісін баяулатады. А дәрумені сау тері үшін, ретинол тері жасушалары мен ұлпаларының саулығын нығайту үшін, сонымен қатар жарақаттан соң тез қалыпқа келу үшін қажет. Ретинолдың маңызды қызметтерінің бірі ағзадағы ұлпалардың қалыпқа келтіруші коллаген синтезін жылдамдатады. Еске сала кетейік, жас ұлғайған сайын коллаген синтезі баяулайды да нәтижесінде теріге әжім түсе бастайды. Косметика мен арнайы жақпа майлардың құрамында А дәруменінің аналогы саналатын ретиноидтар болады. А дәруменінің күнделікті нормасы ер адамдар үшін 900 микрограмм, әйел адамдар үшін 700, жас өспірімдер үшін 600 микрограмм, балалар үшін 300-400 микрограмм көлемінде тұтыну керек. Жүктілік кезінде әйел адамға күнделікті нормадан сәл көбірек қолдануға рұқсат етіледі. Дәруменін үздіксіз көп мөлшерде қолдану интоксинация, яғни ағзадағы ыдырамай жиналып улы затқа айналуына алып келеді. А дәруменінің жетіспеушілігінің белгілері: жартылай өндірілген өнімдер, ұнды тағамдар, дәнді дақылдарды үздіксіз қолданса, А дәруменінің ағзадан қашуына алып келеді. Майсыздандырылған өнімдер жағдайды ушықтырып, ағзадағы бар А дәруменінің жойылуына алып келеді. А дәруменінің жетіспеушілігі адам иммунитетіне айтарлықтай әсер етеді. Әлсіздік аурулар, тұмау мен жұқпалы дерттерге жиі шалдығуы. Одан бөлек көздің көруіне де әсер етеді. Тері құрғай түседі, шаш түсіп, тырнақ сынғыш болады. А дәруменінің негізгі көзі ет өнімдері, одан бөлек уылдырық, балық және өзге де жануарлардың бауырында, жұмыртқада, ірімшіктің барлық түрінде, сары май және майлы сүзбеден алуға болады. Көкөніс пен жемістерде А дәрумені кездескенімен олардың мөлшері өте аз, сондықтан ет пен сүт өнімінен бас тартпаған жөн. Бүгінгі айтылған ақпарат ұнаған болса, арнама тіркеліп, лайк басып, коммент жазып кетіңіздер. Сіздердің бір әрекеттеріңіз біздерді шабыттандырып отырады. Қолдау білдіргендеріңіз үшін алғысымды білдіремін.